облысы Айыртау ауданы Каменоброд орта мектебінің 4 А сынып оқушысы Думан Нұрай. Абай Құнанбаев. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағына кім жазалы? Қолымды дөп сермесем, өстер ме едім? Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төске өрледім. Қазақта қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім.